Бас прокурор бір сағаттық баяндамасында көп нәрсе айтты. Елдің 25 жылық даму, әлемдегі ахуал, қаржылық дағдарыс, қылмыс пен терроризм, жұмыссыздықты сөз етті. Елде 450 мың адам жұмыссыз ретінде есепте тұр екен. Халық мемлекет беріп отырған мүмкіндіктерді пайдалануды білмейді. Өйткені әкімдікте отырған шенеуніктер мемлекеттік бағдарламаларды қарапайым тілмен түсіндіре алмайды, деді бас прокурор. Ол ауыл аудан әкімдері жұмыссыз жүрген адамдармен байланыс орнатып, оларды еңбекке тартудың амалдарын жасау керек, деді. Ал халықты аянбай еңбек етуге шақырды. Осы қоғамда жүрген адамның менде айналарым бар. Көбісі осы кәсібі жоқ. Мамандығы болса, жұмыс табылмайды сол мамандығы бойынша. Сөйтіп, береке табамыз жүрген адамдар. Соны үңіліп қарасам, қолдан ештеңе келмейді. Ал кейін мен сұрайды, аға жұмыс болып тұрш. Қолдан не келіп тұрсе, бүгін тапсырмамыз ондай. Бұл не деген? Жақып Асанов 20 жылдың ішінде елде ауыр және аса ауыр қылмыстардың бірнеше есе азайған, түрмеге қамалғандар саны қысқарғанын алға тартты. Бірақ қорғаушылардың көрсеткіш қуатын да мойындады. Біреу сүрінсе қуанамыз, соны жауапқа тартуға асығамыз, деді прокурор. Жоспарының шеңберінде қазір барлығын өзгертіп жатырмыз. Мен мысалы бүгін осы 6 жас ақтөбелікпен кездесемін. Мен оларды танымаймын, әке шешелерін білмеймін. Бірде бір туысқаны танысы маған келіп сұраған да жоқ. Менен қазір ешкім сұрамайды да. Өткенде Назарбаев университетте айтқаннан кейін. Ал енді сол 6 бала мені таңғалдырғаны анау жазған қағаздары өздері. Осы сіздердің балдарыңыз. Жақып Асанов мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Ақтөбе облысының әлеуметтік-экономикалық проблемаларын шешу жобасы аясында азаматтарға жекелеген көмек түрлері көрсетілетінін айтып өтті. Солардың ішінде тұрғындарға тұрақты жұмысқа орналасуға жәрдем беріледі, ал балалар мектеп, балабақшамен қамтылады. Зейнетақы мен жәрдемақы рәсімдей алмай, құжаттарын қалпына келтіре алмай жүргендерге көмек көрсетіледі. Мамандар халыққа шағын бизнес түрлері мен оларға мемлекет тарапынан болатын қолдау туралы ақпарат беріп, өз кәсібін ашуға көмектеседі. Ауыл әкімдеріне бизнес идеялар жайлы мәлімет беріліп, оларды оқытылатын болады. Әкімдер кейін алдына жұмыс сұрап келген адамды бағыттау үшін. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.